Nömerä 14-nji däris. Taqyrybı: Deректер bazası men jymys isteuge arnalgan komponenttер. Jospary: Adonet obyektlerine şolu, derekkor men kosulu, kosulumdı baskaru, connection obyektisi, MS SQL server men jymys degen kezde erekşe jagdaylardı öngdeu. Adonet obyektlerine şolu. Dataset derektер közi. Ado негізгі объекті датасет объектісі арқылы ұсынылған деректер көзі болады. Датасет data table типіндегі объектілер мен data relation объектілерінен тұрады. Кодта оларға нүктелік нотацияны қолданып, датасет объектінің қасиеттері ретінде жүгінуге болады. Tables қасиеті пайдаланылатын дерекқордың барлық data table объектілерін қамтитын data table collection объект типін қайтарады. Кестелер мен өрістер. Data table объектілері датасет ішіндегі дерекқор кестелерінің бірін көрсету үшін пайдаланылады. Өз кезегінде data table data column объектілерінен тұрады. Data column бұл data table схемасын жасауға арналған блок. Әрбір data column объектінің data type қасиеті бар. Ол әрбір data column объектін қамтитын деректер типін анықтайды. Мысалы, деректер типін бүтін сандарға, жолдарға және ондық сандарға шектеуге болады. Data table ішіндегі деректер әдетте бастапқы деректер көзіне қайта жіберілетіндіктен деректер типін көзбен сәйкестендіру қажет. Data relation объектілері. Dataset объектісі сондай-ақ data relation объектілерінен тұратын Data Relation Collection жиынтығын қайтаратын Relation қасиетіне ие. Әрбір Data Relation объект екі кестенің арасындағы қатынасты көрсетеді. Сондықтан бұл байланыс Data Column объектісі арқылы жасалады. Жолдар. Data Table объектін rows жиыны берілген кестенің жолдарының жиынын қайтарады. Бұл жиын дерекқорға сұраныс нәтижелерін зерттеу үшін пайдаланылады. Кесте жазбаларына қарапайым массив элементтері ретінде жүгінуге болады. Data adapter. Датасет дерекқорының кескінінен тұратын мамандандырылған объект. Датасет және нақты деректер көзі арасында өзара әрекеттесуді қамтамасыз ету үшін data adapter типінің объектісі пайдаланылады. Бұл объектінің өз атауы адаптер түрлендіргіш оның жаратылысын көрсетеді. Data adapter датасетті толтыру және дерекқордан деректерді жаңарту үшін file fill әдісін қамтиды. Debug connection және debug command объектілері. Debug connection объектісі деректер көзімен байланысады. Бұл байланысты бір уақытта бірнеше командалық объектілер қолдануы мүмкін. Debug command объекті дерекқорға команданы жіберуге мүмкіндік береді. Debug connection және debug command объектілері кейде датасет жасалған кезде айқын емес түрде жасалады, бірақ оларды да анық түрде жасауға болады. Дерекқормен қосылу. Connection string қосылудың командалық жолы. Connection string қосылу жолы деректер көзіне қосылуды орнату үшін қажетті параметрлерді анықтайды. Қосылу жолы шеберді қолданған кезде ортамен өндіріледі, бірақ бұл жолды қолмен жазуыңызға болады. BD tour firm MDB және BD tour firm SQL MDB дерекқорына қосылу кезінде жасалған қосылу жолдарын тағы да қарастырамыз. Оның синтаксисі мына жерде келтірілген. Осы жолдарда қосылу параметрлері жай ғана нүктелі үтір арқылы атап шығылады. 14-те 1 кестеде осы параметрлердің негізгі мәндері келтірілген. 14-те 1 кестесі 2 бағаннан тұрады. Бірінші бағанда параметрлері көрсетілген, екінші бағанда олардың сипаттамалары келтірілген. Қосылымды басқару connection объектісі. Көптеген деректер көздері қосылулардың шектелген санын қолдайды. Мысалы, MS Access дерекқоры бір уақытта 255-тен аспайтын пайдаланушымен жұмыс істей алады. Егер қосылу лимиті таусылған дерекқорға қол жеткізу әрекеті кезінде
Пайдаланушы өзіне қажетті ақпаратты ала алмайды және қосылуды босатуды күтуге мәжбүр болады. Әзірлеушінің міндеті дерекқормен байланыс уақытын азайту болып табылады. Себебі қосылу пайдалы жүйелік ресурстар орнын алады. Data Adapter объектісінің әдісі шақырылғанда, мысалы fill әдісі, онда ол қосылудың ашық екенін өзі тексереді. Егер қосылу болмаса, онда Data Adapter қосылуды ашады, тапсырмаларды орындайды және содан кейін қосылуды жауып тастайды. Қосылуды нақты басқарудың бірнеше артықшылықтары бар. Тазалау және тиімдірек оқылатын кодты береді. Қосымшаны дұрыстау кезінде көмектеседі. Тиімдірек болады. Қосылуды нақты басқару үшін connection объектісі пайдаланылады. Осы объектінің мүмкіндіктерін түсіну үшін жаңа жоба жасаймыз және де Data Grid View басқару элементін апарамыз. Док сипатына fill мәнін орнатамыз. Форма кодына өтіп аттар кеңістігін қосамыз. Жазылу үлгісі мына жерде келтірілген. Енді connection string жолының өзінің параметрлерін анықтау қажет. Мұны қолмен немесе conststringMDB қосымшасынан кодты көшіру арқылы істеуге болады. Ол төменде келтірілген. Connection объектісінің оқиғалары. Connection класы қосылу күйін бақылауға және осы класс данасы үшін ескертірілген хабарламалар алуға мүмкіндік беретін бірнеше оқиғаларды қолдайды. Оқиғалардың сипаттамасы 14.2 кестеде келтірілген. Оның бірінші бағында оқиға, екінші бағында олардың сипаттамасы келтірілген. Connection объектісінің dispose әдісін шақырғанда орын алған ресурстарды босату және қоқыс жинау болады. Бұл кезде анық емес clause әдісі шақырылады. Бұның құру жолы төменде келтірілген. Қосымша құрылып болғаннан кейін қосымшаны жүктейміз. Қосылу алдында кон объектінің жағдайы жабық болады. Ашылу сәтінде ағымдағы күй open, ал алдыңғысы closed болады. Оған жазбада басылған алғашқы екі жол сәйкес келеді. Қосылуды жапқаннан кейін ағымдағы күй жабық, ал алдыңғы бөлігі ашық болады. Оған жазбада шығарылған соңғы екі жол сәйкес келеді. Әрине, мұнда өте қарақпайым қосымшада қосылудың мәртебесі айқын, бірақ идеяның өзі бірнеше қосылымдардың біреуінің мәртебесін анықтау қажет болған кезде кез келген күрделі қосымшаларды қолдана алуы. MS SQL сервермен жұмыс істеген кезде ерекше жағдайларды өңдеу. Дерекқорға қосылу бағдарлама жұмысының әлсіз нүктелерінің бірі болып табылады. Көптеген себептер бойынша клиент дерекқорға қатынаса алмауы мүмкін. Сондықтан қосымшаны жасаған кезде ерекше жағдайларды өңдеуді және пайдаланушыға олар туралы ақпарат беру мүмкіндігін қосу керек. Microsoft SQL Server дерекқорына қосылу қателері шыққанда арнайы хабарларды алу үшін SQL Exception және SQL Error кластары қолданылады. Осы кластардың объектілері дерекқормен қайтарылған қате нөмірлерін ұстап қалу үшін пайдаланылуы мүмкін. 14.3 кестеде SQL Server қателері көрсетілген. Бірінші бағанда қателер нөмірлері, екінші бағанда олардың сипаттамалары келтірілген. Қосымша мәселенің себебін және оның күрделілігін сипаттауға мүмкіндік беретін SQL Server қателерінің деңгейі енгізілді. Ол 14.4 кестеде келтірілген. Онда бұндағы бірінші бағанда қайтарылатын мәндер интервалы, яғни қателердің деңгейлері көрсетілген. Екінші бағанда олардың сипаттамасы. Ал үшінші бағанда, яғни осындай қате болған кезде қолданушының әрекеті келтірілген. Дерекқорға қосылғанда ерекшелік жағдай орын алғанда SQL Exception типті ерекшелік орын алады. Қателер туралы ақпарат
SQL error tipindeki obyektlerin jıntığı bolıp tabılatın errors kasetinde boladı. Kate, kate nömerin bildiretin number bütün sandık kasetimen anıktaladı. Mende taldap katenin bolu sebebin jene onu joyu üşün kajetti hareketlerde anıktauğa boladı. Korta kele bol derste AdoNet obyektlerine kıskaşa şolu jasalındı. Dereккор мен қосылымды басқаратын connection объектісінің объектісі туралы айтылды. SQL серверде болатын қателердің типтері туралы, олардың сипаттамалары және қолданушының істейтін әрекеттері туралы қысқаша баяндалды. Дәріс соңында бекіту сұрақтары келтірілген, осымен дәрісіміз аяқталды.